Жаһандық рейтингтегі жетекші университеттер Қазақстанға келіп жатыр. Қазірдің өзінде елдің әр өңірінде 8 шетелдік білім ордасы жұмыс істейді. Бұл білім сапасын арттырып, салаға халықаралық стандарттарды енгізуге мүмкіндік береді. Жақын арада елге келуге ниет білдіріп отырған университеттер де бар екен. Бұл жайлы әріптесім Бекзат Аманов айтып берсін. Жуырда қазақ студенттеріне Гонконг оқытушылары жасанды интеллекттің қыр-сырын оқытуды бастайды. Алматыдағы Сәтбаев университетінің жанынан белді CTU жоғарғы оқу орны өз филиалын ашады. Білім ордасы жаһан сарапшыларының жоғары бағасына ие, ғылыми зерттеуге басымдық береді. Енді жиған тәжірибесін отандық мамандар мен студенттерге үйретуді жоспарлап отыр. Бұл бастама жаңа білім мазмұнын бірлесе дамытуға мүмкіндік береді. Қысқа мерзімде сұранысқа ие болатын мамандықтарды оқыту көзделген. Біз ғылыми зерттеулерді жүргізіп, жасанды интеллект жөніндегі орталық ашуды жоспарлап отырмыз. Бағдарлама шеңберінде ғалымдар тәжірибе алмасады. Әлемнің жетекші жоғары оқу орындарының Қазақстанға деген қызығушылығы артып келеді. Мәселен, елде Аризона және ресейлік екі университеттің филиалы ашылды. Биыл Шотландия, Польша, Италия елдерінің университеттері өз филиалдарын ашып, біздің жастарды оқытуға кірісті. У нас есть четкие планы, четкое видение. Қазақстанда қандай университеттердің филиалдарын ашу керектігі жөнінде біздің нақты жоспарымыз, көзқарасымыз бар. Үш талап қойып отырмыз. Бірінші, жоғары оқу орындарының рейтингіне назар аударамыз. Сосын, инженерлік техникалық бағытта маман даярлау тиіс. Үшіншісі, біздің елмен жақсы дипломатиялық қарым-қатынас орнатқан мемлекеттің университеті болуы шарт. Шетелдік университеттердің филиалдарын ашу жұмысы елде ғылым мен жоғары білімді дамытудың тұжырымдамасы аясында жүріп жатыр. Былтыр мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев 2025 жылға дейін кем дегенде 5 шетелдік жоғарғы оқу орнының филиалын ашуды тапсырған еді. Тапсырма біртіндеп орындалып жатыр. Таяуда Сеулдің белді оқу ордасы елге келуі мүмкін. Ал министрлік бұл жұмыспен қатар қазақстандық университеттердің де беделін арттырып, білім сапасын көтеруді жалғастырады. Бекзат Аманов, 24 кейзет.